Assalamu aleyküm, nasılsınız? Selamat Şerman. Aha, Ha, zahmet. ben şu an burada değildim. O, bizim kazakta kibirleri kişide izleyeceğiz babasını. Çin adam olmayı için Çin'in içtiği şu partiyle tozaydı. Çin bir ayet terbili. Hmm. Balaka Çin sülukuna. Balaka Çin satiriti, atiriti misalı. Hı. Bu şu deneydi var testi. Bizim balaka Çin adam olmayı için Çin'in içtiği şu partiyle o balak ancak bozdurdu. Çin sülukuna doğru. Ya. Onun bol şerbet verildi. Hı. Olsun kesin, kesin, kesin ise o şekilde ben fikirlerim bölüm gelirdi. Yani Rahim. psikolojik seninle. Жақсы, рахмет. Апа. Бұл нәрсені Yeah. жалпы дұрыс емес екен, өзі де айтып отыр Иә, енді, бірақ. өзі ағаның көзі де айтып отыр. Енді жалпы жақсы сөз жарым ырыс дейді ғой. Балаға сенім ғой ең бірінші мысалға да оның аяғының нық басуына жаңа кез келген дүниеде сенім қалыптастыруымыз керек. Сен істей аласың, сен қолыңнан келеді. Қателескен ол деген қай мемлекет қателессе жаңа қуанады екен. Мектепте де жаңа балабақшада қателеспесем Япония шығар. Балабақшада да жаңа қателесі бір нәрсені қиратқан балаларға кәдімгідей шапалақ ұрып не жасады екен. Мынау бір нәрсені істегісі келді деген сияқты да. Бізде деген ұрсамыз енді, былай айтқанда жаңа ұрсып, жетіп құрттың бүлдірдің деген сияқты. Сондықтан балаға мақтау жағады екен. Сен ананы істемейсің. Мысалға мен өзім қыздар, төрт қыз жаңа қыздарды не қыламын ғой. Енді көңіліңдегідей үй жиналмай тұрады да. Бірақ байқа, мен жаңағы тәжірибеден өткізген жақсы көремін. Былай айтамын ғой. Мынаны бүйтіп қойсаңдар, сөйтіп қойсаңдар дегенде нәтиже болмайды. Аналарын да көңілін түсіресің. Ал енді сол бір 90% шашылып жатқан дүниенің ішінде бір 10% жақсы бір дүниені көріп қаласың ба? Бір торт пісіріп қой, тамақ пісіріп қой. Сонысын енді мақтай берсең, анаған кәдімгідей шабыт бітеді. Анау басқа нәрсені, ертең сені басқа нәрсемен де қуантқысы келеді екен. Сондықтан оларға сен істемедің, сен бүйтпедің, сен сөйтпедің деген әңгіме емес. Бір титтей істеп қалған дүниесін. Кішкене ғана бір жақсы нәрсесін көріп қалды ма, соны прям таудай қып тұрып мақтау керек та. Соны таудай қып мақтай берген кезде ана балада кәдімгідей шабыт пайда болады, кәдімгідей қуанып, өзі бір нәрсеге жарайтынын, өзінің қолынан келетінін сезіне бастайды. Сондықтан баланы тек қана мақтау керек, жаңағы батырым, сен деген істей аласың, сенің қолыңнан келеді деген сияқты. Одан балалар бір мақтаншақ, тәкаппар болып кетпей ма? Жоқ, ол өзіне деген сенімділікті қалыптастырады. Ол өзінің жалпы оның бір шегін қалай білеміз дегенім ғой, енді ол жаңағыдай да кері әсері бар. Мысалы, жоқ, мысалға оның енді қараңыз бір эгоистікпен жаңағы өзін өзі бағалау, өзін жақсы көру деген дүниені шатастырмау керек та. Бала ата ананың сондай мақтауы мен ата ананың махаббатына бөлене келе ода өзіне деген сенімділік. Ал енді балада ондай сенімділік үйде қалыптаспаса, ол сыртқа барып қасындағы достарының ортасында мысалға бір жаманда орта болады. Сол жерде өзін көрсеткісі келеді. Сол жердегілер мысалға мен мына темекіні шегіп көр, я болмаса мынаны бүйт десе, соларға жағып солардың ортасында бір авторитет, кәдімгі сенім пайда болу үшін сол жаққа қарай бейімделе бастайды. Яғни ол іздейді өзіне деген сенімділікті, махаббатты. Үйден таппағанды сырттан барып іздей бастайды. Содан кейін барып жаңағы жаман ортаға түсті, басқаға түсті деген сияқты дүние пайда болады. Сол үшін бар беретінді үйде беріп алу керек та. Бәрекелді. Шынында үйде жетпеген витаминді сырттан іздей бастайды дейсіз ғой, шынында да.